Сәлем, достар, бұл ревью, біз бастаймыз. Салтанат, кеше керемет тойдың куәгері болып қайт. Я, естуімше, досың әрі белгілі актер, жау жүрек мың бала кейіпкері Асылхан Төлепов бойдақтықпен қоштасып, ақ қысын қолына қондырыпты. Ол ма, үйлену Салтанатының дәл қызған шағында тағы бір жақын жолдасым. Артур да сүйіктісіне сақина салып, шаңырақ көтеруге ұсыныс жасады. Қос қуаныш дейсің ғой. Отандық киноқоржындағы талай картиналарда төбе көрсетіп, халық қалаулысы міндетінде бір кісіде атқарып жүрген Асылхан Төлепов журналисті жар етті. Алматылық ару Қазақ ұлттық университетін тәмәмдап, қалалық әкімшілікте жұмыс істейтін көрінеді. Сері Айсұлумен достарының неке қию салтанатында танысып, қос жүрек содан бері табысқан екен. Жоқ жітікке қамқор болып, талай көзге түскен Асылхан өз шаңырақ көтеру мерекесінде де бұл қағидасынан жаңылмады. Тойдың ұланасыр кортежінен бас тартып, оның орнына жетім балалармен жүздесіп, дастархан жайғанды. Ең жас депутаттың ақ отау тігу салтанаты Қазақстан қонақ үйінің мейрамханасында дүркіреп өтті. Шашпауын көтеріп, Алматы әкімі Бауыржан Байбектен бастап, шенеуніктер, халық қалаулылары мен шоу-бизнес өкілдері, киногерлер түгел жиналған. Ақ келін түсіріп, арқа жарқа болған әулеттің қуанышын Артур Төлепов еселей түсті. Сүрленіп үлгерген бойдақ сері інісінің ізін ала, өз сүйіктісіне той үстінде үйленуге ұсыныс жасады.